57 миллион тенге. Серебряков ауылында мектеп мұғалімдермен жұмысшылар бюджетке осыншама сома берешек боп шықты. Әкімшілік 76 адамға артық жала қалдыңдар деп, қомақты қаржыны мойындарына әліп қойған. Алды 3 миллион соңы 500 мың тенге қарыз. Ал мектеп ұжымы мұндай ақшаны алғанымыз жоқ деп отыр. Толығырақ тілші тарқатады. 21 қабарлама естідік. Біз алпатыны ай сайын аламыз ғой, артық ақша түскенін байқаған жоқпыз. Расчетті не істейміз ғой енді. Соны сұрағанда бізге дейтін қолға жазып береді алпатымызды. Бұлай нақты электронды ешқандай шығарып бермейтін еді ғой. Менеджердің айтқаны сізде 2 шот деді. Сонда білдім тек. Тағы әріптестерімде біреуінде 3 шот ашылған, тағы бар енді. Тек мұғалімдер емес, мектептегі кіші қызметкерлер де қазынаға қарыз болып шықты. Тіпті кейбірінің атынан бірнеше есепшот ашылған. Өздері бұл жайттан бейхабар. Ең сорақысы, аудит қағазында жалақы мөлшері барда, еңбек демалысына берілген төлем көрсетілмеген. Менің қолымда 4 рет саналған қағаз тұр. Біріншінде 2 миллион 296 372 теңге бере жақ болсам, қазіргі таңда соңғы қағаз қолыма ұстаған 1 317 000 деп тұр. Мысалы өз басым, біздер жалпы ұжым болып 76 адамға осы қарызды салып отыр ғой, біздер келіспейміз, төлемейміз деп отырмыз. Өте қиын. Жұмысқа келгенде жаңағыдай стресс бізде. Жазғы демалысымыз шынымен де өткен жоқ. Тергеуге де шақырды. Менің қарызым 789 000. Серебряков мектебінде аудит 2021 жылдың қаңтары мен 2022 жылдың қарашасы аралығына тексеріс жүргізіп, заң бұзушылықты анықтаған. Экономикалық тергеу департаментінде мектепке қатысты 2 іс қаралып жатыр. Бұрынғы бас есепші Светлана Жапарова жұмыстан шеттетілген, мектеп директоры ауысқан, ал білім басқармасы мұғалімдер заңсыз ақша алғанын мойындамай отыр дейді. 57 миллион теңге құрайтын 73 қызметкерге негізсіз аударылған төлемдер анықталды. Олар өндіру керек, заң түрінде өндіру керек. Бухгалтердің өзінің қателіктері бар, дұрыс сомасын салмаған программаға. Қазір бұл бұзушылықтарды жасаған бухгалтер бойынша уголовное дело ашылды. Қазір оның да нәтижесі соттың шешімін күтеміз. Аядай ғана мектепте 41 мұғалім мен 25 кіші қызметкер еңбек етеді. 225 оқушы білім алады. Қазір білім ошағында алматылық тәуелсіз аудит сараптама жасауға кіріскен. Өйткені ұжым мемлекеттік аудит қорытындысымен келіспейді. Егер жағдай өзгермейтін болса, сотқа жүгінуге бекініп отыр. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, арнайы Ақжайық телеарнасы үшін.